Қаламызда 15 сәуірден бастап масаларды улау жұмыстары басталады. Масалар мен шіркейлердің жаппай көбеуіне жол бермеу үшін дезинфекциялық жұмыстың 5 кезеңі жүргізіледі. Күннің көзі көрініп, күн жылынған сәттен-ақ маса мен шіркей қаптайтын кезең басталады. Осыны болдырмау үшін бұл қала әкімдігі алдын алу шараларын жоспарлап отыр. Жалпы масаға қарсы өңделетін алаң шамамен 500 гектарды құрайды. Су айдындарының аумағы бойынша мониторингке сәйкес тернәсілдер сатысында масаларды дезинфекциялау және жою жөніндегі шаралар жүргізілетін болады. Сонымен қатар дезбригадалар ашық учаскелерде, орманшылық аумақта, көшелерде жұмыс істейді. Они будут, если будут начаты 15 апреля. 15-ші сәуір, яғни бірінші кезең масалардың дернәсіліне қарсы кезең басталады. Яғни масалардың дернәсілдерін жою әдістері қолданылады. Бұл дернәсілдер батпақты жерлерде, немесе ертістің жағалау маңында пайда болады. Яғни жағалау маңындағы ылғалды жерлер масалардың дернәсілдері пайда болатын орындар. Дезинфекция кезінде адамдардың жаппай демалатын жерлерінде саябақтар, жағалау маңдары мен тағы да басқа адам көп шоғырланатын жерлерде залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Бұл жұмыстар күз мезгіліне дейін жалғасатын болады. Также весной планируется противоклещевая обработка. Сондай-ақ көктемде кенеге қарсы улау жұмыстары жоспарлануда. Бұл жұмыстар Қарағайлы орманда, Бейбітшілік аралы және тағы да басқа Семей қаласы тұрғындарының демалыс орындарында жүргізіледі. Ал күзде кенеге және кеміргіштерге қарсы улау басталады. Бұл жұмыстар жыл сайын көктем күз мезгілінде жүргізілетін болады. Айта кету керек, бұл шаралар қаладағы жәндіктердің санын едәуір азайтуға көмектеседі. Бірақ олар экожүйенің бөлігі масалардың көбеюін толығымен жоя алмайды. Сондықтан дәрімен улау тәсілі қолданылады. Ал себілетін дәрілердің адамға зияны жоқ, дейді мамандар. Жұлдызай Маратқызы, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.